Сәлеметсіз бе, құрметті оқырман? Бүгін біз сізбен көптік жалғауымен танысамыз. Қазақ тілінде көптік жалғауы заттың көптігін және сол заттың ұғымның көпке ортақ екенін білдіреді. Сұрақтары: кімдер, нелер? Мысалы: балалар ойнап жүр. Кімдер ойнап жүр? Балалар. Студенттер университетке келді. Кімдер университетке келді? Студенттер. Қыздар билеп жүр. Кімдер билеп жүр? Қыздар билеп жүр. Қазақ тілінде көптік жалғауы сөздің қандай дыбысқа аяқталғанына байланысты және сөздің жуан немесе жіңішке дыбысты болғанына байланысты жалғанады. Дауысты дыбыстардан соң және р, у, и дауыссыз дыбыстарынан соң лар жуан дыбысты сөздерге, лер жіңішке дыбысты сөздерге жалғанады. Мысалы: балалар, таулар. Кеселер, кірпілер. Алма, алмалар. Қызыл алмалар сатып алдым. Ою, оюлар. Мен түрлі оюларды көрдім. Сөмке, сөмкелер. Қызыл сөмкелер көп. Үй, үйлер. Әдемі үйлер. Дар, дер жалғаулары үнді және ұяң дауысыз дыбыстарынан соң жалғанады. Жуан дыбысты сөздерге дар, жіңішке дыбысты сөздерге дер жалғанады. Мысалы: қаздар, гүлдер, аңдар, үстелдер. Қалам, қаламдар. Қызыл түсті қаламдар сатып алдым. Телефон, телефондар. Әр түрлі телефондар алдым. Ұл, ұлдар. Батыр, ақылды ұлдар көп. Қыз, қыздар. Бұл қыздар әдемі және ақылды. Гүл, гүлдер. Гүлдер сондай керемет. Қатаң дауыссыздардан соң және ұяң дауыссыз дыбыстардан соң тар жуан дыбысты сөздерге, тер жіңішке дыбысты сөздерге жалғанады. Мысалы: алмұрттар, үтіктер, ағаштар, мектептер, кітаптар. Кітапханадан кітаптар алдым. Өшіргіш, өшіргіштер. Оқушыда түрлі өшіргіштер бар. Сызғыш, сызғыштар. Балалар сызғыштар сатып алды. Бұл не? Бұлар нелер? Бұл алма, бұлар алмалар. Бұлар қызыл дәмді алмалар. Бұл не? Бұлар нелер? Бұл ою,
Bular oyular. Bular ädemi oyular. Ol kim? Olar kimdir? Ol kız. Olar sulu kızdar. Bul ne? Bular neler? Bul kirpi. Bular süykümdü kirpiler. Bul ne? Bular neler? Bul ayu. Bular ayular. Bular kauptı ayular. Сонымен, құрметті оқырман, назар аударып тыңдағаныңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыз.